ақтауда бүтін бір шағын ауданның үйлерінде бүрге қаптады тұрғындар қансорғыш жәндік балаларды шағып инфекция таралып жатыр деп дабыл қақты халық коммуналдық мекеменің өкілдері дезинфекция жұмыстарын жүргізуге асықпайды деп ашынады жертөдеде ғана жүретін қансорғыш пәтерлерге кіріп ұя сала бастаған тынышы ғашқан жұрттың бүргеден қалай құтыламыз деп бастары қатқан себебі паразит балаларды шағып инфекция тарала бастапты это инфекция от блок немерем екі жаста бүргеге әбден таланды дәргерге апардық олар бүргеден инфекция жұққан деп жұқпалы ауруханаға жатуға нұсқама берді осындай жағдайға жеткізбей жертөлені алдын ала улап тастауға болмас па еді бізден шағым түскенше айғарап отырама түсінбеймін тұрғындардың біргемен күресіп жүргеніне бірнеше жылдың жүзі болған жәндіктің көптігінен күн сайын киімдерімізді жолып сақтануға мәжбүрміз дейді халық бұл мәселе бас айналды деген халық пәтер иелері кооперативіне шағым айтудан шаршаған 18-ші маусым күні арыз тастадым осыдан бір апта бұрын өткен сәрсенбіде тастадым бірақ ешқандай шара қолданған жоқ балаларымның аяғын жаңа көрдіңіз енді жық, болса онды басқа шара қолдансын басқа жоғарыға шықсын жылда сол ол деген үш жылдан көп ал үйдің тазалығына жауапты серіктестіктің өкілдері дезинфекция жұмыстарын әлі бастамаған бұл үйлерге кезек келмеді деген олар үлгере алмай жатырмыз деп ақталды облухи они каждый год біз осыған дейін сегіз үйге дезинфекция жасадық қазір сол жұмыстар жоспар бойынша жүргізіліп жатыр Мұна үйдің кезегі осы аптада келеді қазір дезинфекция жасайтын мекемелерді де дұрыс таңдауымыз керек себебі кейбірінің қолданатын уы әлсіз болғандықтан екі жұмыс істеуге тура келеді алайда тұрғындар кезегіміз жеткенше бірге барлық пәтерге кіріп жәндікке таланған адамдар көбеюі мүмкін деп алаңдайды Махабат, Нұржанғызы Информ бюро маңғыстау облысы